Бала күнімізде мама осындай тоң май пісіреді да, сол қалған кезде анау шұжықтар қалады ғой, енді шұжық деп аталады. Майды шыжғырады деп, сол шұжықтарды алып осылай үстіне тұз салып, нанмен қосып жеуші едік қой, прям күшті болады бар ғой. Майын барлығын батырып тұрып сөйтіп жейсің, сол кезде прям күшті болатын. Енді қазір былай жейтін ешкім жоқ шығар, біздің өзіміз енді анда-санда бір есіміз түскенде ғана жейміз. Сонымен енді үйдегі жылқының майын осылай қатырып алғанмын. Ой, осы жылқының майын қатырып, осының алдында рилс салғам. Жұрттың бәрі комментарий жазып, оған деген шұжыққа қосамыз, неге майдың бәрін құрттың деп солай ұрысып жатырды. Енді артылған май ғой, енді шұжықтан да қазыдан да сол бәрінен қалған май. Соны енді лақтыруға қимай осылайдан ерітіп, шыжғыртып, енді хотя бы тамаққа пайдаланайын. Қазір осыны магазиннен сатып алсан, жылқының майы деген қымбат тұрады ғой, кәдімгі дайын готовый түрі. Сонымен енді өткендегі рилстың астында қырылып жатырмыз, барлығымыз ұрысып төбелесіп. Енді маған мынау қалған шұжықты тастауға тағы да қимаймын. Бұдан не істеуге болады? Кейде тамақ пісірген кезде арасына қосып жіберемін, еттермен бірге білінбей жеп қойсын деп. Бұны енді басқа қалай пайдалануға болады, не жасауға болады бұл шұжықтан? Егер білетіндеріңіз болса, комментарийға жазып, өзіңіздің ойыңызбен бөлісіп кетіңіздер. Өмірді қиындатпайтын осындай оңай рецепттер, үйде не бары соның барлығымен жасай салатын рецепттер менің парақшамда өте көп. Сондықтан міндетті түрде тіркеліп алуды ұмытпаңыз.